барлықтарыңыз бүгінгі келген жарыстарыңыз құтты болсын. Осымен сөзді, бүгінгі жарысымыздың мақсаты Қазақстан Республикасының футзалдан бірінші чемпионат оңтүстік Қазақстан облысы бойынша іріктеу жарысы өтіп жатқанын барлықтарыңызға белгілі. Осы жарысымызды бастап беру үшін Қазақстан Республикасы әуесқой лигасының Шымкент қаласынан филиалының директоры Байтелеев Дәурен бауырымызға береміз. Құрметті спортшылар, бүгін облысымызда бірінші футзалдан әуесқойлар арасында чемпионат өтіп жатыр. Бұл чемпионаттың мақсаты осы айдың 26-30 қаңтарында өтетін Қазақстан Республикасына іріктеу чемпионаты болады. Осы жерден облысымызға ең мықты деген намысымызды қорғайтын бір командаға жолдама беріледі. Жарысқа 9 команда қатысып отыр. Барлық аудандардан келіп, қаладан деген командалар келіп. Барлықтарыңызға рахметімізді айтамыз. Мақсатымыз осы сіздерді қарым-қатынастарымызды спортшылардың бір-бірімен таныстыру, футзалдан ең мықты командаларды анықтап, Қазақстан Республикасындағы жарыста жеңіске жету. Сонымен қатар тағы да бір айтып кететін мақсат, біздің әуесқойлар лигамыз 2009 жылдан бастап Қазақстан Республикасында жұмыс атқарып келіп жатыр. Биыл кіші футболдан 42 қазан айларында барлық облыстардан Қазақстан чемпионаты оңтүстік Қазақстан облысында болатын тағы да бір айтып кететін жақсы жаңалығымыз бар. Бүгінгі чемпионатты ашық деп жариялауға рұқсат беріңіздер. Спасибо.
шай шуайық па? Bonsoir à Chabot. Thank you.
аяқтан ба? А, болды.
Енді.